саламатсыздарма азаттық жахан жаңалықтарын сұнады. Дүние жүзінде және Қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін. Дүйсенбі күні Кабулда Непал елшілігінің күзетшілері мінген көлікке бір жанкешті шабуыл жасап, 14 адам өліп, 9-ы жараланды. Ауғанстан астанасының шығыс ауданында дүйсенбі таңғы сағат 9 шамасында Непалдық елшілік күзетшілері мінген автобусқа жанкешті шабуыл жасап, жарылған бомбадан 14 адам мерт болды, 9-ы жараланды. Жақын маңдағы ғимараттарда бүлінген. Жараланған 9-дың 5-еуі Непалдық, 4-еуі ауған. Қастандық орнына келген полиция мен жедел жәрдем зардап шеккендерді ауруханаға жеткізді. Талибан ұйымы Кабулдағы бомба жарылысын мойнына алды. Талиптер биылғы сәуірден бері Ауғанстанның түкпір-түкпірінде қарулы шабуыл жасауды қайта бастады. Біріккен ұлттар ұйымының есебі бойынша биылғы алғашқы 90-да мұндай қастандықтан 600 адам өліп, 1340-ы жараланған. Дүйсенбі күні Италияның астанасында билік ауысып кетті. Премьер-министрдің партиясы жергілікті сайлауда қирай жеңіліп, оппозициялық һәм жемқорлыққа қарсы қозғалыс жетекшісі 37 жастағы Вирджиния Раджи Римнің тұңғыш әйел мэрін айналды. 7 жыл бұрын құрылған оппозициялық 5 жұлдыз қозғалысы Рим мен Турин қалаларында өткен жергілікті сайлауда жеңіп шығып, премьер-министр Матео Ренцидің Демократия партиясына бәсекелес бола алатынын байқатты. Қозғалыс жемқорлыққа қарсы бағыт ұстану арқылы халыққа кең таныла бастаған. Бұған дейін оппозициялық топ шағын қалаларда ғана билікке қол жеткізген. Рим мен Туриндегі табыстан соң олардың 2018 жылы өтетін жалпыұлттық сайлау кезінде де санасуға тұрарлық саяси күшке айналғаны көрінді. Солшыл һәм центрист демократия партиясы Милан мен Болонияда билігін сақтап қалғанымен позициясын әлсіретіп алды. Премьер-министр Маттео Ренци жексенбі күні өткен сайлаудың нәтижесіне қарамастан қызметтен кетпейтінін мәлімдеді. Қытайдағы ауыл әкімдерінің журналистермен қалай сөйлесетіні туралы сирек кадрлар Гонконгтық телеарнаның арқасында көпке жария болып кетті. Видеода әкімдік басшыларының бірі ыңғайсыз сұрақ қойған тілшілерді балағаттап қол көтермек болады. Гуандун провинциясындағы Дунхай ауыл әкімінің орынбасарына жергілікті сайлау туралы сұрақ қоймақшы болған журналист шенеуніктің қитығына тиді. Тілшілердің бірі демократиялық жолмен басшылыққа сайланған кандидаттың қамалуына наразы болып, Укайн ауыл халқының көтеріліп жатқаны рас па деп сұрағанда, Цянь Ханьпе есімді шенеунік қатты шамданды. Жауап берудің орнына әлгі ресми тұлға қолшатырымен тілшілерді ұрмақ болып, оларды дөрекітүрде балағаттай сөйледі. Сасып қалған журналистер әкімнің орынбасарына оның ресми билік өкілі ретінде боқтық сөз айта алмайтынын ескертіп, тағы қол көтерсе, полиция шақыратындарын айтып жатты. Мұндай жағымсыз көріністер Қытайдың мемлекеттік бақылауындағы ақпарат құралдарында мүлдем дерлік көрсетілмейді. Қырғызстанда толассыз жауған жаңбырдан соң өзен суларының деңгейі күрт көтеріліп, бірнеше өңірде көпірлер бұзылып, жолдар жабылып қалды. Маусымның 15-нен бері төккен нөсерден кейін Нарын өзенін тасып, осы облыс орталығы мен Оруктам қаласын жалғайтын жол су астында қалды. Кейбір жолаушылар атпен қатынауға мәжбүр. Ыстықкөл облысында да 30 шақты малшы отбасы жайылған судан өте алмай қалаға қатынай алмай отыр. Бұл аймақта Ақши мен Сарыжаздың арасындағы жолды су шайып кетіп, көлік қатынасы тоқтаған. Талас облысында Тараз-Талас-Бішкек тас жолының бойындағы көпірді су тасқыны қиратып, көліктер айналып өтіп жатыр. Қырғызстанның төтенше жағдайлар жөніндегі министрлігі азаттықтың қырғыз қызметіне сенімсіз көпірлер саны 12-ге жеткенін айтты. Қираған көпірлер жөнделіп жатыр. Бір тамшы жанармайсыз ұшатын күн батареялы ұшақ дүйсенбі таңертең алагеуімде Нью-Йорктен шығып Испаниядағы Севильяны бетке алды. Solar Impulse 2 атты күн қуатымен ғана қозғалатын ұшақ Атлант мұхитын кесіп өтпекші. Дүйсенбі күні Нью-Йорктегі Кеннеди әуежайынан шыққан әуекөлігі 4 тәуліктен соң Испанияның Севильясына жетуі керек. Solar Impulse 2 экипажы былтыр наурызда Әбу-Дабиден бастаған дүниежүзін тегіс шарлау саяхатын жалғастырып жатыр. Былтыр тамызда Гавайи аралына жеткен соң батарияларынан ақау шығып, ұшақ биылғы сәуірге дейін жөнделген еді. Салмағы жеңіл автокөліктей, қанатының ұзындығы Boeing 747 мен шамалас. Күн батариялы ұшақ 8,5 шақырым биікке шығып, сағатына 100 шақырым жылдамдықпен қозғала алады. Кабинаға бір адам сият, әуекөлігін швейцариялық екі ұшқыш кезек-кезек жүргізіп жүр. Бүгінгі жер әлеміне жеткен кейбір маңызды хабарлар рет осындай болды. Тағы жүздескенше күн жақсы.